Жамбылда жыл басынан бері заңсыз айналымнан барлығы 120 келеден астам әртүрлі есірткі түрлері тәркіленген, тіпті есірткі контрабандасымен айналысқандар құрықталған. Бұл туралы есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының бастығы Асхат Әлметов брифингте баяндады. Басқарма басшысы ғаламтор желісіндегі сайттар, блоктар мен әлеметтік желілер арқылы есірткі, психотроптық заттардың таралу фактілерін анықтап, жолын кесу мақсатында мониторинг жүргізілуде деді. Бүгінгі күнге дейін дәл осындай 12 сайт бұғатталған. Екі айдың қорытындысы бойынша 300-ге жоқ графит жазбалары жою кезінде 3 тараздық қолға түскен. Жыл басынан бері жүргізілген 20-дан астам рейдтік іс-шарада өз нәтижесін берген. Ақпан айында Қордайдан есірткі сатқан 42 және 45 жастағы 2 азамат қолға түскен. Тінту кезінде олардан жалпы салмағы 1 келіден астам героин табылған. Сондай-ақ қаңтар айында жедел іздестіру іс-шаралары арқылы синтетикалық есірткіні өткізіп, сақтағаны үшін 20 жасар азамат ұсталыпты. Сот химиялық сараптамасының қорытындысына сәйкес аталған зат жалпы салмағы 4 граммнан асатын синтетикалық есірткі екені анықталған. Қазір аталған қылмыстық істер бойынша күдіктілер кінәсін толық мойындап, сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды.